Қара дақтар, пигментация, көптеген келіншектердің проблемасы. Мен де осындай проблемаға тап болдым. Әсіресе екінші бала босанғаннан кейін қара дақтар өте көп болып кетті. Осындай міне үйде қолайлы ингредиенттерден маска жасаймын. Қазір бетім жақсы тазарып қалды, және де сіздерге қазір екі масканың рецептісін көрсетемін. Кез келген келіншек үйде жасай алады. Бірінші масканың рецептісі бізге керек күрішті өстіп кофемолкадан ұнтақтап аламыз. Кофемолка жоқ болса, блендердегі лайфхакты білетін шығарсыздар, блендермен жасауға болады. Содан кейін осы күрішіміздің ұнтағына біз қосамыз апельсин. Не себепті апельсин қосамыз? Өйткені апельсинде С витамині бар. С витамині кереметтей күреседі пигментациямен. Содан кейін қосамыз зәйтүн майын және де омега-3. Зәйтүн майы бетімізді ылғандандырады, омега-3 кереметтей регенерация эффектісін береді. Бәрін араластырып аламыз, бетімізге жағамыз, 20-25 минут ұстаймыз да жылы сумен жуып аламыз. Лайк басамыз, ұмытпаймыз, өйткені каналды үнемі менің видеоларымды қарау үшін лайк басып, подписацияға басып, үнемі қарап отырыңыздар. Қазір келесі масканың рецептісін көрсетемін. Келесі масканың рецептісі ацетилсалицил қышқылы 2 таблетканы аламыз, өстіпіне ұнтақтап аламыз. Дұрыстап өстіп ұнтақтап аламыз. Содан кейін неге ацетилсалицил қышқылы? Өйткені кез келген қышқыл пигментациямен күреседі. Содан кейін лимон. Міне осындай кусочек лимон аламыз да шырынын сығып аламыз. Бұл табиғи витамин С пигментацияның жауы десе болады. Содан кейін Е витаминін аламыз. Е дәрумені кез келген аптекада сатып алуға болады. Аламыз да екеуін жарып осылай маскамызге қосамыз. Бетімізге жағамыз, пигментация жерлерге көбірек жағамыз. Содан кейін 20-25 минут ұстаймыз да жылы сумен жуып аламыз. Негізі мен кешке ұйықтар алдында жасағанды жақсы көрем. Өйткені ұйықтаған кезде бетің жұмсақ, күшті, спокойный болып ұйықтайсың. Ұнаса лайк басыңыздар. Келесі видеода кездескенше.